Бәрін кештім, өмірде мынау жалған сағым 5 күн. Дәл менде жоғалмайды ау жаныңды ешкім. Соққы боп тым батты сол жаным маған. Бәрін кештім, білерсің кешкенімді, я білмесің. Білмесің кештім деген әнім жетсін. Жүрекке шын жүрегімнен жолдаған. Мен оралам жаным саған, тәтті түс болып ғайып болатын таңда. Мен оралам болам арман, күн кешемін тек қиялымда. Сәлем Қазақстан, қайырлы кеш құрметті көрермен. Көктемнің алғашқы айында ұлттық арнада бұрын соңды болмаған телеарналардағы басқа жобаларға ұқсамайтын Сәлем Қазақстан жобасының тұсаукесері. Әр апта сайын біздің жобаның қонағы бағдарлама барысында өзінің ең таңдаулы туындыларын орындайды. Және тек ән айтылып қана қоймай, көрермен өз сұрағын еркін түрде қоя алады. Сәлем Қазақстан! Бағдарламамыз басталмас бұрын осы жобаның жүргізушілерімен таныстыра кетейін. Қазір осы тұрғанда Қазақстанның барлық қыздары маған қызғанышпен қарап тұр. Өйткені менің жанымда мектепте жыл сайын жігіт сұлтаны атағын ешкімге бермей кеткен, өте танымал тележүргізуші, өнерлі актер, Қазақстан Республикамыздың өте танымал бойдақ жігіттерінің бірі Тәуекел Мүсілім. Және де Инстаграмның жұлдызы өте қарапайым, әдемі, сұлу қыз. Ағылшын, француз тілін жетік меңгерген. Кез келген адаммен тіл табыса алатын. Бойы 1 метр, 68 сантиметр. Салмағы 44 килограмм. Талантты қыздарыңыз, Әсел Асқар. Тәуекел, рахмет. Бірақ сен бұның бәрін қайдан білесің? Сенің түйіндемеңнің бәрін оқып алғам. Оны қош, жарайды, қымбатты көрермен, олай болса өздеріңіз байқағандай. Сәлем Қазақстан жобасының алғашқы қонағы. Еліміздің ең танымал әншісі Қайрат Нұртас. Әсел, бізге бәрінен бұрын Қайрат Нұртаспен сұхбаттасу үшін алдымен оны танып, анықтап алу керек. Сонымен көрермендер, сіздерге тапсырма. Осы сахнада тұрған барлық Қайрат Нұртастардың арасынан оригинал Қайрат Нұртасты табу. Сонымен, бұл жерде мен екі санды есіп тұрмын, 4 дейді, 5 дейді. 4 қайда? 4 па? 5 қайда? Бәрекелді. Ендеше, сіздер дұрыс таптыңыздар. Қайрат Нұртас номер 5. Қалған жалған Қайрат Нұртастарға рахмет, қошеметтеріңізді білдіріп қойыңыздар. Қош келдіңіздер. Ал енді шынымен де
сәлемдесуге болады. Қайрат, сәлем Қазақстан жобасына қош келдің. Өнердесе ішкен асын жерге қояр ардағайын. Қош келдіңіздер Қайрат Ордасайғырыңыздың кешіне. Бәрекелді. Қайрат, бүгін көрермендерге өз әндерінен ләззат сыйлауға дайынсың ба? Әрине дайынмын. Осы кештен жақсы әсер алып кетсін деп тілеймін. Әрине өзіме тілеген барлық жақсылықтар сіздерге тілеймін. Олай болса уақытыңды алмайық. Қайрат, сахна сенікі. Рахмет. Құрметті көрермен, тамашалаймыз сахнада Қайрат Нұртас. Жазар берсін қазақ әлі. Қалай сүйдім сені, құлай сүйдім сені, жүрегімді ұстап, жылай сүйдім сені, сені. Арман адастырмай мені қояды, жалған құшағыңды маған жаяды, жүрек сені сақтай алмадым, үміт алдадың сен мені, тағы да алдадың. Жапырағын төккен, жаныма күз жеткен, ораласың қашан, мен аңсаған көктем, көктем. Арман адастырмай мені қояды, жалған құшағыңды маған жаяды, жүрек сені сақтай алмадым, үміт алдадың сен мені, тағы да алдадың. Арман адастырмай мені қояды, жалған құшағыңды маған жаяды, жүрек сені сақтай алмадым, үміт алдадың сен мені, тағы да алдадың. Астана қайдасың? Бұлтай жасын тыймай, мұн өмірге сыймай, дауыл болып іздедім, сен ешкімге қимай, қимай. Арман адастырмай мені қояды, жалған құшағыңды маған жаяды, жүрек сені сақтай алмадым, үміт алдадың сен мені, тағы да алдадың. Арман адастырмай мені қояды, жалған құшағыңды маған жаяды, жүрек сені сақтай алмадым, үміт алдадың сен мені, тағы да алдадың.
рахмет. Қаракөз қарындастарымыз құрметіне келесі ән қабыл алыңыздар. Шағала қыз дейді. Билеп отырайық баршамыз. Сырыңды қалай таба аламыз, қасыңа қалай бара аламыз, сүйкімді шағала қыз. Ару емес ертегі, өзі ерке өзі дары, шашанымды өртеді, мөлдір тұнық көзі қара. Сөзбен алдап аз ұяла, кетсең düşіп өз ұяңа. Сендей сұлу жоқ шығар Европа мен Азияда. Мейлі шайқа, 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 тағы да шайқа дейді, жасықша қайтып келмес қайта. Шағала қыз, жаманға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз, ұмытпашы өтініш, ойын түбі өкініш. Шәрбаттан да тәттісің, жанарында күн көледі, бір жігітке бақпасың, сорамасың кім біледі. Жүрегіңнің жайын білдім, болдың маған уайым бұл күн. Мен әйтеуір сен үшін бәріне де дайын тұрмын. Мейлі шайқа, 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 тағы да шайқа дейді, жасықша қайтып келмес қайта. Шағала қыз, жаманға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз, ұмытпашы өтініш, ойын түбі өкініш. Шәрбаттан да тәтті сұлу қыз, қалай көріп сүйіп қалдық біз. Жаманға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз, ұмытпашы бізді өтініш. Мейлі шайқа, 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 тағы да шайқа дейді, жасықша қайтып келмес қайта. Шағала шын сезімді бағалаңыз, ұмытпашы өтініш, ойын түбі өкініш. Жаманға көз қадамаңыз, шын сезімді бағалаңыз, ұмытпашы өтініш, ойын түбі өкініш. Бәрекелді, тәтті махаббат сіздер көмектеріңізден қабыл алыңыздар. Баршаңызға тәтті махаббат тілеймін. Қыздар, дауыстарыңыз естілмейді. Билеп отырайық. Шам бәрекелді. Жауғаны таң нұры жауа берсін, тоқтамасын тағы да тәтті махаббатыңмен, тәңір қосқан жаныңмен, екеумізді
Қайрат, менде саған бір сұрағым бар. Сен осы кімге ұқсағансың? Әкеңе ме, әлде анаңа ма? Мен өзімді айтатын болсам, мен әкеме ұқсағанмын. Тәуекел, сен осы әкең Радж Капур емес па? Содан аумай қалғансың ғой? Әсел, менің әкем Антонио Бандерас. Осылай. Әзіл ғой, әрине, Қайраттың жауын тыңдайық. Негізінде өзім әкеме ұқсағам. Ән жағынан да тәрбие берген, әкем жағынан, актерлық жағымда әкем жағынан тартқанмын, ән жағынан да енді көбінесе әкеме тартқанмын, шын айтсам ағайындар. Қарсы алыңыздар, сахнада... Жоқ, мен өзім айтсам бола ма? Жарайды. Рахмет. Сахна төріне Қазақстанға еңбегі сіңбеген әртіс. Бірақ мен үшін сіңген. Қалай айтсам болады? Қалай сахнада тұруды, қалай халықтың алдында өз-өзімді ұстауымды. Ұлық болған сайын кішік бол деген сөзді күнде айтатын өзімнің асқар тауым әкешім. Тұңғыш болғаннан кейін ойнап жатам әрине. Нұртас Айдарбек ұлдарыңызды қошеметпен ортаға шақырғым келіп отыр. Өзімнің әкем. Ассалаумағалейкум, құрметті астаналық ағайындар. Мынау ең алдымен келіп қалған біздің ұлы наурызымыз құтты болсын деймін. Жылдар өтсе де мойымаңыздар деген ниетпен, жылдар өтсе де қабыл алыңыздар. Айналайын қарағым, қарадың неге? Қартайып мені ғашығы барамын демей. Өмір өтсе де, жолдар кетсе де, өзіңді сүйе, қатты жетсе де. Өмір өтсе де, жылдар кетсе де, өзіңді сүйе, қатты жетсе де. Şaşlarına ақ түссе, жарасқан сәнің. Бірге жаным түсіндік өмірдің мәнін. Өмір өтсе де, жылдар кетсе де, өзіңді сүйе, қатты жетсе де. Өмір өтсе де, жылдар кетсе де, өзіңді сүйе, қатты жетсе де. Aynalayın ömürüm, tek kötü deme. Javja salın köngülüm, özüne yege. Ömür ötse de, yıllar geçse de, özünü süye, katı geçse de. Ömür ötse de, yollar geçse de, özünü süye, katı geçse de. Ömür ötse de, yollar geçse de, özünü süye, katı geçse de. Бәрекелді, Нұртас ағамыз нағыз талант иесі екен. Қайрат, рұқсат болса бір сұрағым бар еді. Осы сенің гардеробыңда әр аптаның әр күніне арналған көзілдірік бар деп естідім.
Сонда сенің қанша мың немесе қанша миллион көзілдірігің бар? Енді ол шет көзге қарағанда мен көп сөйлейді, очки көп шығар, көзілдірігі көп шығар деп ойлайды. Бірақ мен әр кешім, өзімнің кешім өткен сайын, өзімнің әр таққан көзілдірігімді кішкентай болсын, бауырма болсын, болмаса сол шын ниетімен, шын ғашық маған жанкүйеріме сыйлап кетемін әрқашанда. Менде қазір міне кеше ғана Атыраудан сатып алдым, жалғыз осы очки ғана қалды менде көзілдірік қазір. Тағы менің екінші бір сұрағым бар, сен осы Әсел, тоқтай тұр. Енді сенен бөлек бұл залда отырған көрермендердің де сұрағы бар шығар. Соларға кезек берейік. Қалай қарайсың? Жарайды. Олай болса, Сәлем Қазақстан жобасында көрермен мен әншіні жақындастыратын ашық микрофон айдары. Біз бастаймыз. Қайрат балам, сәлем Қазақстан. Қазақстаныма бас иемін бірінші. Құрметті Қайрат балам, 10 баланың анасымын. Сен үшін, балам үшін, Қайратым үшін табынамын. Басым деймін тағда. Алла үшін әрине. Мен Қайрат балам бір сұрақ қойғым кеп тұр саған. Мына балам саған таң атса сенің әніңмен оянады. Күн батса сенің әніңмен ұйықтайды. Сен сияқты небір әшкелерді киіміне қарай жинайды. Сол Қайрат балам, мына балам саған ұқсай ма? Қараш. Ұқсай ма? Қай ауылдан боласыз? Ал сенің әніңді жатқа соғады. Ұқсайды. Бүкіл әндеріңді жақсы айтады. Балаңыз ұқсайды екен, тек көзілдірік керек ау дейм, ә? Көзілдірігін машинасына қалдырып кеткен. Саған ұқсайтын машинада алғысы кеп отыр. Жасай бер бауырым, басыңа бақ берсін. Бәрекелді, келесі көрерменіміз. Сәлем Қазақстан. Қайрат аға, мен сізге 3 жыл бойы сұрағым келіп жүрген өтінішім бар. Фейсбукқа жаздым, Инстаграмға жаздым, жауап бермедіңіз. WhatsAppқа жазу керек еді. Енді концертіңізге келіп отқан соң көзбе-көз айта сайын, менің бірінші суретіме лайк баса саласыз ба? Қалжыңдап тұрсың ба? Қазіргі жастардың қызығушылығы ғой. Қайтеміз енді. Дұрыс. Бәрекелді. Қайрат, қолын тиіп жатса, міндетті түрде лайк баса ғой, ә? Әрине. Бәрекелді. Қара балаларына. Сәлем Қазақстан. Сәлем Астана. Қайрат аға, естуімше сіздің концерттерде киген костюмыңыз өте қымбат тұрады екен. Мүмкін болса менің екі пәтерім бар еді, соған алмастырасыз ба? Екі пәтер? Иә. Екі пәтерге әрине. Ол жақсы болды ғой. Алматыда өтпей жатқан екі пәтерім бар еді. Қай жақта? Алматыда. Алматыда болса үшеу беремін саған. Жарайды. Бір емес, 3 костюм береді. Бәрекелді. Кішкентай қарындасымыздың сұрағы бар екен. Тыңдай қояйық. Сәлем Қазақстан. Ой қолынан. Қайрат аға, мен сізге бір сұрағым бар. Сіз МС Сайлаубекпен әуелден айтқыңыз келе ма? Алматыны, түндеріне, жылымын әфенді кәнді қылықты қоймады. Қайрат, тақырыбын өзін тауып отырсың ғой. Келесі сұрақ. Сізге қоятын сұрағым, егер сізді Қазақстан телеарнасына жүргізуші етіп алса, сіз қай бағдарлама жүргізуші болар едіңіз? Әйел бақыты, түнгі студия, немесе жаңалықтар әрі қарай? Енді Ләйла Сұлтанқызы әпкеміздің қасына отырып, әйел бақытын жүргізушім негіз. Сәлем Қазақстан. Ассалаумағалейкум Қайреке. Бір сұрақ, осы Қайреке сіздің ауырмайды жүрек, ауырмайды деген әңіңіз бар емес па? Иә. Соны ауырханада болсын, жалпы жүрек дертіне шалдыққандар тыңдап емделіп кетіп жатыр дейді ғой. Мен соңғы кезде тісім жаман ауырып жүрше. Ауырмайды тісім, ауырмайды деген ән шығарып бер алмайсыз ба? Өстіп бұйырса, халықтың бәрін емдейміз. Бәрі дұрыс болып кетеді. Бәрекелді. Көп рахмет. Келесі сұрақ тыңдай. Сәлем Қазақстан. Сәлеметсіз бе Қайрат? Сізге қояр сұрағым, өмірдегі және өнердегі ең жақын достарыңыз кім? Өмірдегі ең жақын досым ол әрине
ең бірінші анам мен әкем осы өмірге мен алып келген, өзім солай санаймын әрине. Одан соң шын жанашыр жандар мен үшін шындықты айтатын өнердегі достарым әрине, барлық өнердегі ағаларым, әпкелерім, артта келе жатқан бауырларым, достарым, ол мен үшін өнердегі ең жақындар деп санаймын әрине әрқашанда. Рахмет. Келесі сұрақ. Сәлеметсіз бе, Қайрат Нұртас аға? Мен сізді кішкентайымнан бастап білем десем болады. Сіздің әндеріңізбен сусындап өстік. Болашақта Америка, Парижде, Франция сияқты үлкен саханаларда өзіңіздің атыңызды шығарып, қазақтың атын әлемге паш еткіңіз келе ма? Осы жайлы білгім келеді. Әрине, ол рахмет, сұрағыңыз өте орынды. Әр өнер адамның арманы қазақ халқын, қазақ елін басқа елге жақсы жағынан көрсету. Мысалға, біздің спортшыларымыз Ильин, Головкин, бізде солар сияқты өз елімізді әнмен танытқымыз келеді. Ол әр біздің өнер адамның арманы. Сондықтан Алла қаласа келесі жылы менің өзімнің Кремльде жеке кешім өтеді деген ойым бар. Ары қарай тағы да Франция, Америка болсын. Бара жатармыз, Алла қаласа. Рахмет. Ассалаумағалейкум, Қайрат аға. Мен сіздің өнеріңіздің алдында басым деймін, міндетті түрде. Мен сізге қиын бір сұрақ қойын деп тұрмын. Сіз Астана Аренада "Мен ғашықпын" атты концертіңізге Тимати келді ғой. Иә. Тимати сізге қанша ақша төледі? Шыныңды айт, Қайрат. Жасырма. Біз екеуміз де бірімізге төлеген жоқпыз негізі. Мен Тиматиге ақша берген жоқпын, ол да маған ақша берген жоқ. Бәрекелді. Мінеге біздің сұрақтар біткен сияқты. Демек, біздің көрермендер өзін толғандырып жүрген сұрақтарын қойып жатыр. Менің де бір сұрағым бар, Қайрат. Баршаға мәлім, сен былтыр Астанада, Астана Арена стадионында "Мен ғашықпын" атты концерт өткіздің. Ресейден бір емес, екі бірдей Тимати мен Нюшаны мега жұлдыздарды алдырдың. Жалпы осы концерттің ұйымдастырылуы қалай өтті және сенің көңілінен шықты ма? Осы сұрақтар жауап берсең. Енді бұл кеш менің көңілімнен шықты, шын мәнінде, бірақ сондай қатты бір үлкен уайым болды, қобалжу болды дегендей. Өйткені шын айтсам, осындай аренаға өзім бір сағаттан аса бір уақыт дайындалдым. Тікелей эфирде өтті. Ол мен үшін өте бір қорқыныш сәт болды. Бірақ бір Алланың қалауымен, кешім халықтың қалауымен, сондай бір тілеуімен керемет өтті деген ойым бар, ағайындар. Бәрекелді, тамаша. Ендеше ән тыңдасақ қалай қарайсыздар? Көрермен дайын ба? Қайрат, дайынсың ба? Міндетті түрде, мен дайынмын, ағайын. Әсел, дайынсың ба? Жоқ. Ендеше бастаймыз. Айт, шығым ал. Қанша түсін алмадым жаным, әлде өзгеден бақ таптың ба? Сенсіз талай атты таңдарым. Неге алдадың? Жанды неге қайғыға салдың? Жүрегіңнің мұңы тасуда. Болсам тебе мәңгі шіркін қасында. Сенің қасында, мәңгі қасында. Кімде сенің жүрегің, соны жаным білмедім. Мың сұраққа бір жауап іздедім. Айтшы, кім ол кім? Дейсің сүй алмас ол сені бәлкім. Жалғыз ғана сұрақ, жауабы жоқ бірақ, жаныма келші, жауабын берші. Айтшы, кім ол кім? Дейсің сүй алмас ол сені бәлкім. Жалғыз ғана сұрақ, жауабы жоқ бірақ, жаныма келші, жауабын берші. Түсіндірші бәрінде маған,
барма сүйгенің жан қалаған. Мен кеш қала ерте тапты ол адам. Мазалайды сой кетпей санадан. Жауап берші жазылсын жарам. Айтшы жаным менен жасырма. Болсам деп мәңгі шіркін қасыңда. Сенің қасыңда, мәңгі қасыңда. Кімде сенің жүрегің, соны жаным білмеді. Мың сұраққа бір жауап іздедім. Айтшы кім ол, кім ол, кім? Мендей шын сүйе алмас ол сені бәлкім. Жалғыз ғана сұрақ, жауабы жоқ бірақ жаныма келші, жауабын берші. Айтшы кім ол, кім ол, кім? Мендей шын сүйе алмас ол сені бәлкім. Жалғыз ғана сұрақ, жауабы жоқ бірақ жаныма келші, жауабын берші. Kım ol kım, mendey şun süy almaz ol seni belkim. Жалғыз ғана сұрақ, жауабы жоқ бірақ жаныма келші, жауабын берші. Айтшы кім ол, кім ол, кім? Жұмақтың кілті анамыздың табанының астына демекші. Қабыл алыңыздар, ана, ана деген ескі ән тартып келіп отыр. Solğança gülüm közde tonup, ana de ben salam. Yüreğin meyle yüzge tolup, bebekpin men sağan. Ana, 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 мәңгі дос sen ғана. Абзал ana, ana, көңілің кең дала. Дарасың сен маған, данасың сен маған. Мақтанатын мархабатым, махаббатым. Ардақтайды есіміңді, ел ана деп адам, жер ана деп адам. Тербет мәңгі бесігіңді, ана жанан саған, арнадым ән саған. Қарызбыз әжім ақ шашыңа, көзіңнің жасына. Өзіңсің бақыт бақшасы да, өмірдің басы да. Ана, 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 мәңгі дос сен ғана. Абзал ана, ана, көңілің кең дала. Дарасың сен маған, данасың сен маған. Мақтанатын мархаббатым, махаббатым. Ардақтайды есіміңді, ел ана деп адам, жер ана деп адам. Тербет мәңгі бесігіңді, ана жанан саған, арнадым ән саған.
Баршамыз бірге. Ана, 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 мәңгі дос сен ғана. Абзал ана, ана, көңілің кең дала. Дарасың сен маған, данасың сен маған. Мақтанатын мархабатым, махаббатым. Мама, мама. Так, енді мен де осы ғана гүл болып тұр, бірақ енді осы гүлді өзімнің осындағы ақ жаулы аналарыма таратқым келіп тұр. Ағайындар, қошемет болса. Бәрекелді. Айдын бір музыка қоятын бар еді. Көзіме жас та келіп қалды ғой. Жылама, Әсел, жылама. Қошеметтеріңіз Айдын. Ананы қойып жүрсін. Қайраттың құрметіне, аналарымыздың құрметіне. Ақ жаулы әжеліміз. Халқым, қошеметіңіз қатырақ, қатырақ. Ана, ана, мәңгі дос сен ғана. Абзал ана, ана, көңілің кең дала. Дарасың сен маған, дарасың сен маған. Мақтанатын мархабатым. Ей жаным. El ana деп адам тербет мәңгі бесігіңді. Арнадым мен саған қарыз безежім ақ шашыңа, көзіңнің жасы. Қошемет ағайын. Мама, мама, мәңгі дос сен ғана. Абзал ана, ана, көңілің кең дала. Дарасың сен маған, данасың сен маған. Мақтанатын мархабатым, махаббатым. Жасай беріңіздер. Ардақтайды есіміңді, ел ана деп адам, жер ана деп адам. Баршамыз бірге. Тербет, қайдасың? Ана жаным саған, арнадым мен саған. Қошеметтеріңіз. Ана. Ана, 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 мәңгі дос сен ғана. Абзал ана, ана, көңілің кең
Қошеметтеріңіз. Қайраттай ұлы бар ана бақытты ғой шіркін. Жарайсың Қайрат. Сен де, мен де деген ән тартетін беріп отыр. Қабыл алыңыздар. Асана қайда, Тағдырға тіл қата алмай, заңына бағынамыз. Бір жүріп бір бола алмай, амалсыз сағынамыз. Тереңге батырдым мұң, қайтемін төземін мен. Ойымды оқып жүрмін, сыртынған көздеріңнен. бірге! Сен де мен де салындық сергелденге, сөнбегенде сол ыстық сезім әлде неге біз бекінеміз? Сен де мен де кінәлі жоқтыр еші тербегенде, өткеннің тәттелесі бекерге өкінеміз. Сезімнің оран сақта, отына күйіп жанбай, мәңгі бір болар шақта, біліну қиын қандай. Бақыттан әрмен жүздік, бәрінде тең бөлерді. Таныттық дәрменсіздік, жаным ау сен де мен де. Сен де мен де салындық сергелденге, сөнбегенде сол ыстық сезім әлде неге біз бекінеміз? Сен де мен де кінәлі жоқтыр еші тербегенде, өткеннің тәттелесі бекерге өкінеміз. Жалғыз сен жарығым маған лайық, мына мен саған қалай тағамайық. Уақытты зымыраған тек өткізбе, бақытты сен де мен де бағалайық. Сен де мен де салындық сергелденге, сөнбегенде сол ыстық сезім әлде неге біз бекінеміз? Сен де мен де кінәлі жоқтыр еші тербегенде, өткеннің тәттелесі бекерге өкінеміз. Бекерге өкінеміз. Құрмет көрермен, осы концерт басталмай тұрып, біздің телеарна тілшісі шағын сауалнама жүргізген болатын. Алайда ол әдеттегідей журналист емес, гриммен бет әлпетін өзгерткен Қайрат Нұртастың өзі болатын. Солай емес пе, Қайрат? Солай тәуекел, әрине, дұрыс айтасың. Біраз сұрақтар болды. Сауалнама қалай өтті? Сонда бір ағамыз айтып қалды, мен Қайрат Нұртастың әндерін тыңдамаймын. Сол Қайрат Нұртасты тыңдағым да келмейді деді. Сол ағамыз бар ма екен осы ортада? Келді негізі ол кісі. Бар ма екен сол ағамыз? Міне. Міне осы жігіт айтты. Келесі концертіме 2 билет дайындап қоямын тағы да сізге.
Бәрекелді, енді Қайраттың концертіне тегін барасыз. Мінекей. Ай, бәрекелді. Сосын, содан соң бір Қарагөз қарындасымыз ағасымен бірге ән салсам ба деді. Сол қызымыз қайда екен, Қарагөз қарындасымыз қайда екен? Бәріңіз сияқтастыр ма? Келсеңіздер шынайға айтайық. Қарындасымыз осында екен. Мінекей, қымбатты көрермен, өздеріңіз LED дисплейде көріп тұрсыздар. Қалай болған сауалнама? Бізге микрофон бар ма? Тағы да екінші микрофон. Қарындасымызды қошеметпен ағайындар. Шапалақ. Дәл бүгін Сарыарқаның төсінде, елорданың төрінде дәл осы киелі сахнаны сізбен бөлісіп тұрғаным үшін шын жүректен қуаныштымын. Рахмет. Есімім Орынгүл болады, Атыраудамын. Дәл қазір сізбен бірге ән айтсам деген арманым бар. Болды. Сіз Атыраушы емес, Астанаша сөйлейді екенсіз, Үйреніп кеттік 4 жыл болды. Болып жүрмін, маған көбісі сен әнші емессің ба да дейді маған. Кеше сөйтіп солайық дейді маған жаңа. Әр тілдің әлі елімізге барып, бәрін түсініп тыңдап біліп алғам, сондықтан тіліңізді айтып отқаным ғой жаңа. Атыраудікі емес, Астанаға болып кеткенсіз ау деймін деп. Әрине сізбен жақсылап бір халыққа өзіміздің өнерімізді көрсетсек, мен сізбен мінекей осы киелі сахнада тұрмын, бірінші рет кездесіп тұрмын, бірінші рет қазір әнді екеуміз салайын деп тұрмыз. Сондықтан подвод етпеуіміз керек, жақсылап айтуымыз керек. Білесіз ғой, мен сізді бір рет көріп тұрмын, сізді мен бір жаңа алдында көрдім, жаңа ғана тойыз. Қабыл алыңыздар, сенде, менде жүрек жоқ. Бірақ менде бар десең де. Қабыл алыңыздар ағайындар, қошеметтеріңіз қатырақ. Шапалақ. Бақыт деген
беріңіз баршаңызға. Арманы орындалған қарындасымыздың есімін білсек, бола ма? Есімім Орынгүл. Орынгүл, қандай сезімдесіз? Арманыңыз орындалып жатыр, Қайратпен бірге дуэтте ән шырқадыңыз. Бұл енді көптен күткен сәт, шынымды айтсам, керемет сезім. Барлықтарыңызға осы сезімді бұйыруға жазсын. Мінекей, ардақты ағайын, сәлем Қазақстан. Сізге тек қана сәттіліктер тілеймін. Рахмет. Мінекей, ардақты ағайын, сәлем Қазақстан жобасында ғана осындай армандар орындалады. Сондықтан келіңіздер, көріңіздер. Орынгүлге қошеметтеріңіз. Қайрат, менде бір өтінішім бар еді. Аңсайды жаным деген әнді шырқап берші. Шырқап берейін. Шырқап берейін. Рахмет. Бұл мүмкін емес, аңсайды қошемет. Тым жақын әрі тым алыс, әрі мұң, әрі қуаныш. Амалым қанша білдірмей, бәріңді сезіп тұрады. Ақпарат аспан ақ бұлтқа, адыңды жазар қаламыш. Ауаны жұттым сен жұтқан, өзіме солда жұбаныш. Аңсайды жаным, өткеннің бәрін, бақытты шағым, бәрі де елес, өшпейтін жалын, өміршең әнім, ұмыту бәрін, ол мүмкін емес. Аңсайды жаным, бәрі. Тыныштық және арпалыс, алдамшы өмір жамбағыз. Уақыт болар төреші, шынайы әлде жалғаныз. Неліктен бұлай болды деп, кеудеме толар таңданыс. Көзімнен көрдім көп жылу, өзіме солда алданыш. Аңсайды жаным, өткеннің бәрі, бақытты шағым, бәрі де елес, өшпейтін жалын, өміршең әнім, ұмыту бәрін, ол мүмкін емес. Аңсайды жаным, бәрі. Аңсайды жаным, өткеннің бәрі, бақытты шағым, бәрі де елес, өшпейтін жалын, өміршең әнім, ұмыту бәрін, ол мүмкін емес. Аңсайды жаным, бәрі. Аңсайды жаным, бәрі. Бәрекелді, рахмет Қайрат. Әсел, менің естуімше, мыңнан астам жас әншілер Қайрат Нұртастың шәкірті болғысы келеді екен. Рас айтасың, Тәуекел. Бұл көптеген жастардың арманы. Қайрат Нұртастың шәкірті болу мүмкіндігіне ие болған. Ол Қайраттың артынан еріп келе жатқан шәкірті, әнші, гитарист, жас талант.
Дәулет Болатов. Сәлем, Қазақстан. Дәулет, сәлем. Жобамызға қош келдің. Қош көрдік. Ал енді, Дәулет, айта қойш, негізі Қайрат ұстаз ретінде қатал емес пе? Және жалпы Қайрат Нұртастың шәкірті болу қиын ба? Негізі көптеген талай жандар осы Қайрат ағамыздың шәкірті болғысы келеді. Сол себептен менің айтарым, өзімнің ұстазым ретінде ешқашан қаталдық танытып көрмеген. Себебі жүрген жерінде өзінің ақылын айтып, бауырмашылдығын білдіріп, жанашып деп жүр мен. Сол себептен Қайрат ағамызға көптеген рахмет айтамын. Билеп отырайық ағайындар. Жүректе жалынып барда, аялдап тоқтама, асқақ биік алдағы, арман қазық тек қана, әр күніңді бақ санап, көңіл көтер шаттана. Әсемнен сүйер, біздің жан күйер, бірге шалқа кел, бірге ән шырқа, қосылған ек артыма, кеште мына көңілді жұлдыздардай жарқыра. Биле бөгелме біздің әсем әуенге, ең сүйікті тыңдарман екеніңді дәлелде. Арулар әппақ үміттер, ер жүрек жігітер, жаны жалын жастарым, бағы жанған бірлікпен, шырқа биле бізбеннен, бұндай болмас күн біткен. Әсеммен сүйер, біздің жан күйер, бірге шалқы кел, бірге ән шырқа, қосылған ек артыма, кеште мына көңілді жұлдыздардай жарқыра. Биле бөгелме біздің әсем әуенге, ең сүйікті тыңдарман екеніңді дәлелде. Жазай бер ағайын! Бірге әсеммен сүйер, біздің жан күйер, бірге шалқы кел, бірге ән шырқа, қосылған ек артыма, кеште мына көңілді жұлдыздардай жарқыра. Биле бөгелме біздің әсем әуенге, ең сүйікті тыңдарман екеніңді дәлелде. Бірге ән шырқа, қосылған ек артыма, кеште мына көңілді жұлдыздардай жарқыра. Биле бөгелме біздің әсем әуенге, ең сүйікті тыңдарман екеніңді дәлелде. Қазір осы сахнада халықтың қостауымен бірге әніңді орындап беруге қалай қарайсың? Қандай ән болса да орындап беруге дайынмын ағайындар сіздер үшін. Алғаш рет ауырмайды жүрек әні орындайтын Қайрат Нұртас пен Сәлем Қазақстан жобасының барлық көрермендері. Қосыламыз! Шапала қайдауна, ассалаумағалейкум Астана. Жастықтың жалында бір күн еді, ерекше атты таңдар ай, көздеріңе көзім бай
жүрек тулап оттай жанған-ай. Неге ояттың мені жүрмедің бе, ой санамды мәңгі жауламай. Неге ғана маған кездестің сен, ғашық болдым қалай аңдамай. Сенсіз өткен күндер болмаса, ауырмайды жүрек, ауырмайды. Сүйем деген сөзің болмаса, жалындаған сол бір жаздың әнін, күз нөсері енді жалғасын. Ауырады жүрек, ауырады, ауырады жүрек болғасын. Бірге самғай бер қанатын талмасын, жылатасың дағы жұбатасың, әрбір сөзің афсана. Ауырмайды жүрек, ауырмайды, сенсіз өткен күндер болмаса. Ауырмайды жүрек, ауырмайды, сен ойлатқан түндер болмаса. Ауырмайды жүрек, ауырмайды, мөлдіреген көзің болмаса. Шапалақ қайдам, баршамыз бірге. Бір, екі, үш. Ауырмайды, сенсіз өткен күндер. Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Ауырмайды жүрек, ауырмайды, мөлдіреген көзің болмаса. Үлкен рахмет. Тағы да бір әріптесімізді таныстыра өтейін. Елордамыздың сұлу бикештерінің бірі, Астана аруы байқауының жеңімпазы, қарапайым аяулы Ерғазы. Сәлем, Қазақстан! Сәлем, тәуекел, әсел, көңіл күйлерің қалай? Сәлем аяулым, бәрі керемет, өзіндеше. Рахмет, ойдағыдай. Құрметті көрермендер, әр апта сайын біздің ресми сайтымызда сіздер осы жобаға қатысушы және де жалпы отандық орындаушыларға дауыс бере аласыздар. Сол сіздердің дауыстарыңыздың арқасында біз әр ай сайын және де жылды қорытындылай келе ең үздік әншіні анықтайтын боламыз. Егер де сіз өзіңіздің сүйікті әншіңізді биіктен көргіңіз келсе, дауыс беріңіздер. Белсенді дауыс беріңіздер, құрметті көрермен.
Сонымен қоса сіздерге біздің жұлдыздар жайлы ешкім білмейтін, ешкім естімеген жаңа жаңалықтармен мен сіздерді таныстыратын болам. Ендігі кезекті Тәуекел Әсел, Қайрат Нұртасқа берелік. Рахмет. Енді бүгін Нюша қыздарыңыз алып келе алмай қалдым. Ол Нюша болмаса да өзім орындап бере берейін бүгін сіздердің құрметтеріңізге. Алматының түндерін ай, Алатаудың салқын самалындай дейді. Ажарлы көркің сұлу жаным, бір көріп ұнап қалдым. Жүрегім сезген жылу барым, бір көріп сырақтардым. Тайдырды жүзін ұян жаным, қолы да дірілдейді. Алматының түнін қиялдадым, бақытты күнімдегі. Алматының түндері ай, махаббаттың мәңгі аралындай. Алматының түндері ай, аралайық бірге маралымай. Сыңғырлап күлкің қалды менің, елестеп құлағыма. Қылығың баурап алды сенің, баладым сыңарыма. Шынай сезім жанды бөлді, көзіңнің шырағында. Сағынып салсам әнді жаным, елесің торабыма. Алматының түндері ай, Алатаудың салқын самалындай. Алматының түндерін ай, ұйқымды ұрлап сен алатындай. Үлкен рахмет! Алматының түндері ай, Алатаудың салқын самалындай. Алматының түндері ай, ұйқымды ұрлап сен алатындай. Алматының түндері ай, Алатаудың салқын самалындай. Алматының түндері ай, ұйқымды ұрлап сен алатындай. Қошеметтеріңіз. Қайрат Нұртас. Бәрекелді. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Рахмет, рахмет. Бойларыңыз ұзын екен, мен жаққа тұрып алайыншы. Сен ортаға тұрса біз. Ортаға тұрайын, ортаға тұрайын. Тәуекел бұндай ұзын емес едің ғой, бауырым. Өстік қой, өстік. Бастысы бойда емес, Қайрат ойда. Дұрыс. Қайрат, сен бүгінгі кеште барша қазақстандықтарға өзіңнің нағыз әртіс екеніңді дәлелдедің. Көрермендердің атынан және Тәуекел екеуміздің атынан тағы да қошемет. Рахмет. Я, Қайрат, осы жобаның тұсауын кесіп іргетасын қалауға көмектескен үшін саған мыңда бір алғыс. Сәлем Қазақстан бағдарламасының жобасының атынан және осы кештің естелік ретінде саған осындай сый сияпатымыз бар, соны табыстауға рұқсат ет. Рахмет. Алтын микрофон. Қошеметтеріңіз қаттырақ. Сүріп алыңыздар ағайым, сүріп алыңыздар. Ұлттық арна
арнада әр апта сайын кездескенше. Сіздермен бірге осы кештің көркін кіргізген менің талантты да әріптесім Әсел Асқар. Және де 8 қырлы бір сырлы жігіт Тәуекел Мүсілім. Және де таныстыруды қажет етпейтін ерке ұлдарыңыз Қайрат Нұртас. Ардақты ағайын, келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Біз сіздерді ұлттық арнада күтеміз. Рахмет. Келесі кешкенше сау саламатта болыңыздар. Отбасыларыңызға амандық, алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге мыңда бір рахмет ағайындар. Дендеріңіз сау болсын. Рахмет, жасай берсін қазақ елі.